Армысыздар дақтағайын, қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы тікелей эфирдегі өз жұмысын бастайды. Бүгін қазан айының 22-ші жаңасы экран алдына жайғасқан ағайын қайтарымыз. Сейсенбі сәтті, әрі жақсы жаңалықтарға толы болсын. 22-ші қазан Арал өңірінде дүниеге келген қазақтың бір туар перзенті Әбдіжәміл Нұрпейісовтің туған күні. Жазушының өзіндік стилі, шығармашылық тұлғасы, адамдық болмысы, қазақ деген ұлттың табиғатын танытады. Қазақтың сөз қазынасындағы әрбір дүниені орнымен қиыстыра білудегі ешкімді қайталамайтын, ешкімге ұқсамайтын қас шеберлігі шығармаларынан айқын аңғарылады. Әбдіжәміл Нұрпейісов. Қаламгерлер оны әбедеп құрметтейтін. Оның жазушылық қабілеті түркі жұртынан асып, Европаны мойындатқан. Заманында заңғар жазушы болған Зейнолла Қабдолов Әбдіжәміл Нұрпейісовті суырылмайтын қазыққа теңепті. Бұл қаламгердің тастай мінезіне, бітім болмысына берілген баға болса керекті. 1924 жылы туған Нұрпейісов ел азабын қазақ қырғынын көзбен көрді. Ашаршылықтың нәубетін, соғыстың зұлматын жүректезінен өткізді. Содан бұлар атақ абыройдан, мақтау сөзден бойын аулақ ұстады. Айтар тұста ойын бүкпеді, сөзін бұрмады. Тік мінезімен ешкімнің алдында да тайсалмады. Өйткені ол адалдықты, парасаттылықты ту етті. Әбдіжәміл Кәрімұлы өз шығармаларын окопшындығын баяндаудан бастаған. Майдан ченінде тәні ғана емес, жанына да жара түскен жас солдат көзбен көріп білгенін роман етіп жазуға кіріседі. Осы қарқынмен ең сүйікті жанрдағы курляндиясын өмірге әкеледі. Соғыстың сұсты жолдарын есей болып жүрегіне сіңіріп, өзі де есейді, оқырманын да есейтті. Менің 20 жыл бойы қазақ әдебиетінде күткен адамым енді келді. Сәбит Мұханов. Мықшегедей Мұханов әбең туралы осылай ақтарылыпты. Мүсірепов, Мұстафин, Әуезовтен баталған Нұрпейісов 72 жыл бойына өз оқырмандарын тың шығармаларының тал бесігінде тербеді. Балықшылар бір асым ет алу үшін теңізге түседі. Олар маңдай терін сауып, бала шағасының нәпақасы үшін адал еңбек етеді. Зобалаң заман, қан кешуде қарекет ұлы теңізбен тікелей байланысты. Қан мен тер романы. Әбдіжәміл Кәрімұлы туған жер топырағында жүріп ақ өтіп жатқан ұлы өзгерістерді хатқа түсіруге кірісті. Қан мен тер трилогиясын бірінен соң бірін жазып бітіре бастады. Бұл жылдары қаламгер Еламан кейпінде жанкештілік жазатайым халді басынан өткеріп, ауыздығымен су ішті, етігімен су кешті. Өзінің туған өлкесі Аралдың тартылып бара жатқанын алғаш қабырға қайыстыра жазды. Арал тағдырын, адам тағдырын тамыршыдай дөп басты. Одақ баспасөзінде Аганюк журналында жанайқайы үзбей естіліп жатты. 1978 жылы «Қанментер» романының желісімен екі бөлімнен тұратын кинотуынды түсірілді. Фильмге кино мамандары жоғары баға берді. 1979 жылы Ашхабад қаласында өткен бүкілодақтық фестивальде тарихи революциялық тақырыптағы ең үздік фильм номинациясын жеңіп алды. Ол өз шығармашылығына аса қатал көзқараспен зор мән беріп қарайтын еді. Әдебиетті өзгертуге бір ғана сөздің құдіреті жетеді дейтін. Осыдан болар, романдарын басылған сайын өңдеумен болды. Қан мен тер 20 шақты рет басылса, жазушы соның бәрінде ерінбей қайта-қайта редакциялады. Және бұл шығармалары әлем тілдеріне аударылып, жаһан жазушыларын таңдай қақтырды. Адам адалдықты ту етіп, арлы өмір сүру керек. Сонда ғана оның ғұмыр дариясы парасатпен парақталады. Әбдіжәміл Нұрпейісов. Әбең әдебиетте бір уақытта шаршаған емес. Ұзақ жылдардағы терең толғаныс, табанды ізденістен соңғы парызы дүниеге келді. Кешегі кер замандағы Еламан, Тәңірберген, Ақбала кешкен Сергелден енді келіп, теңіз ортайып, көңіл көншіген шақта жәдігер, әзім, бәкизат болып қайта тірілді. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің өлмес шығармаларының біз әлі де тұңғиығына бойлап болған жоқпыз. Пушкин, Абай жайлы зерттеулердің тоқталмайтыны сияқты, әбең туралы әдеби әңгіме де ешқашан тоқтамайды. Бұл оның парасаттылығына. Смағұл Елубай. Әбдіжәміл Кәрімұлы небәрі 3 ақ шығарма жазды. Курляндиядан бастады, Қан мен тер, Соңғы парыз, Сен, осы үш дүниесімен бұл кісі тек ұлт әдебиетінің ғана емес, әлемдік әдебиеттің деңгейіне шықты, биігіне көтерілді. Иә, тірлікте кісілік кескініне кір жұқтырмаған, пендешілігінен пейілінің кеңдігі басын түсетін жайдары жандар болады. Әбдіжәміл Кәрімұлы осы қатардағы абыз етін. Бетегеден биік, жусаннан аласа болмаса талайға үлгі. Аңызақ Арал топырағында дүниеге келіп, Алатаудың баурайында еңбек етіп, исі Қазақтың алғастар азаматы, ақылшысы болды. Сондықтан ол салған сара жол өшпек емес.
Әбжәміл Нұрпейісов кітап оқитын қазақтың жүректерінде көңіл көгінде жасай бермек. Тікелей эфирде хабарымыз жалғастырамыз. Болды, дәл қазіргі сәттен бастап ақшамның басын құрап қор жинаймын деген сәттеріңіз көп болды ма? Ендеше біліңіз, сіз жалғыз емессіз. Жалақысы жоғары бола тұра, ешқандай жинағы жоқ, ал азғантай жалақы ала тұра, ақшаны жақсы жинайтын адамдар бар айналамызда. Бұл ақша жинай алу қабілеті де әркімнің өз екеміне байланысты екенін көрсетеді. Көпшілік адамның ақша жинай алмауына не әсер ететінін қарастырып көрген едік, экранға зер салыңыз. Адамдар неге ақша жинай алмайды? Психологияда адамдардың ақша жинай алмауына қатысты түрлі себеп бар. Олар бай адамдарға ұқсау арқылы бақыт гормонын уақытша сезіну. Бұл адам сияқты қыдырайықшы, адам сияқты киім алайықшы деген сөздерден басталады. Уақытша өзін ауқаттаған адамдарды сезіну арқылы ақшаны ойланбастан қажетсіз заттарға жұмсайды. Маскадағы өмір бұл ұғым психологияда кең қолданылады. Көп адамдар қоғамда салыстырмалы түрде өзін өзгелерден төмен бағалағаннан кейін үнемі көп жағдайда ақшасы бар екенін көрсеткісі келеді. Адамдар мені бар деп ойласын деген оймен қолындағы бар ақшасын оңды-солды шашады. Әдетте бұл адамдар қатарды басқалардың пікірін жоғары қояды. Сондай-ақ мамандардың айтуынша адам бойында ақша жинауға деген талпыныс тек тұрақсыздық жағдайларында арта түседі. Болашаққа деген алаңдаушылық адамның табыс табуына, ақшаны көбірек жинауына әсер етеді. Қандай да бір соманы жинаған адам өзін қауіпсіз сезініп, болашаққа сеніммен қарайды. Адам қаншалықты саналы болса, соғырлым қаржыны сауатты басқара алады. Ақшаны үнемде оны болашаққа жинау адам өмірін айтарлықтай жеңілдете түседі. Мысалы, көп адамдар ақша жинап, өзі қалаған затты алудың орнына бірден несие рәсімдеп, сол затты алуға асық болады. Осылайша адам уақыт оздырмай, дәл осы сәтте ештеңені күтпей, өз қажеттілігін қанағаттандырғысы келеді. Нәтижесінде қарызға кіріп, ақша жинауды несие төлеуге алмастырады. Ақшаны жинап үйренуде арнайы мақсат керек. Ол әдетті бала күннен қалыптастырған дұрыс. Ата-ана балаға отбасылық табысты, шығындарды және де мектепке тамақ алуға деп беретін ақшаны өзі басқаруды үйрету керек. Бұл жерде ата-ананың тәрбиесі маңызды. Ал егер ата-ана дәл осындай дағдыны қалыптастырмаса, ересек адам бұл қабілетті өзі арттыра алады. Мысалы, дүкенге барған кезде ұнаған затыңызды бірден алмай, оның маңыздылығын ойлаңыз. Егер аса қажет емес екенін түсінсеңіз, дәл осы ақшаны болашаққа жинауға салдым деп есептеңіз. Хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазіргі заман жаңа технологиялардың ғана емес, сән әлемінің де дамыған кезеңі. Оның үстіне бүгінгі күні сән сөзінің ауқымы кеңейіп отыр. Алдағы бейнесюжетке назар аударайық. Шаш сәндеу кәсібі туралы алғашқы деректер ежелгі Мысырдан басталады. Ертеректе адамдар жасанды шашты киіп, оның формасы материалы арқылы өзінің әлеуметтік дәрежесін көрсететін болған. Қазіргі кезде шаш сәні тек қана формасымен ғана емес, сондай-ақ ұзындығымен шаштың түсі түрлігімен ерекшеленеді. Шаш қию екінің бірінің қолынан келетін кәсіп емес, оған да ептілік, қарым қабілет керек. Егер бойыңызда шашты әрлеуге, сәндеуге деген қызығушылық болатын болса, орайын тауып кәсіп көзіне айналдырсаңыз болады. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Мадина Смалбек осы кәсіппен айналысып жүргеніне бірнеше жыл болды, және оны табыс көзіне айналдырған. Өткен жылмен салыстырғанда елімізде шаш тарақшысы 2,5 есе өскен. Қазіргерлердің шашын құю орташа есеппен 3600 теңгені құрайды. Бұл саламен айналысқаныңызға қанша жыл болды? Бұл салаға айналысқаныма мен 8 жылдан асты. 8 жылдан астам тәжірибем бар. Күніне қанша адамның шашын сәндеп, бетін әрлейсіз? Күніне әр кезде әртүрлі, әр қалай, әр күнге. Бір күні 10 клиент, 15 клиент. Одан да көп болады кейде. Жаны сұлықты қаламайтын қыз келіншектер жоқ шығар. Әр келіншек, қыз келіншек әдем болғысы келеді. Бұл мамандық ешқашан тоқтамайды, ешқашан өлмейтін мамандық. Шаш сәндеуші мамандар қыз келіншектердің сұлулығының құпиясын осы саламен байланыстырады. Кәсібіне нәсіп табам деген кез келген адам үшін бұл сала хобби әрі бизнес.
Келе эфирде хабарым жалғастырамыз. Адамзат баласының қол жеткізген ұлы игіліктерінің бірі білім қазынасы. Ал білім сипаты алуан түрлі. Ол ұрпақтан ұрпаққа ауызша, жазбаша түрде немесе көркем әдебиет арқылы жеткен ең ұлы игілік. Көркем әдебиет демекші, кітап жауһарларының мол мұрасы сақталған кітапханалар білім алып, жаңа нәрсе ізденуге таптырмас орын. Осы ретте назарларыңызға көне кітапханалар туралы әріптесін дайындаған бейнематериалды ұсынамыз. Нью-Йорк ескі дүниені жақсы сақтап қалған қалалардың бірі. Мәселен, көне кітап дүкендерін айтуға болады. Солардың бірі 1925 жылы іргесі қаланған Эргоси кітап дүкені. Стран кітап дүкеніне жергілікті тұрғындар түрлі жанрда көне болсын, жаңа нұсқада болсын, қымбат арзан, тіпті тегін кітаптарды табалады. Ал Эргосида көбіне көне қолжазбалар, танымал ақын-жазушылардың алғашқы кітаптары секілді ескерткіштерді кездестіруге болады. Дүкенде сирек кездесетін кітаптар өте көп. Марк Твен мен Эмили Диккенсонның тұңғыш жарық көрген қолжазбалары, Шекспирдің шығармалары сақталған. Чарльз Дарвиннің бірінші кітабы осы дүкенде 60 000 ақш долларына сатылған. Бұл кітап дүкеніне Жаклин Кеннеди, Франклин Рузвельт, Билл Клинтон, Майкл Джексон бас сұққан. Бірде Индонезиядан келген белгісіз турист 55 000 ақш долларына кітап сатып алып кеткен екен. Алты қабатты ғимарат қазір тұтас дүкенге айналған. Жер төлесінде 45 000-ға жоқ барша оқырман қауымға арналған кітаптар сатылады. Көркем әдебиет, биография, драма, музыка, дін, ғылым, поэзия, аспаздық және тағы басқа тақырыптарға бөлінген. Бірінші қабатта түрлі антиквариаттардан дайындалған көрме бар. Екінші қабат ескі суреттер, гравюра, плакаттар мен картиналар ілінген галереяға арналған. 5-ші қабатта Америка тарихына негізделген ірі тарих факультеті бар. 6-ші қабат қолжазбалар қоры бөлімі. Мұнда фотография, хат, авторлардың қолтаңбасы бар кітаптар орналасқан. Иә, қоғамның тұрақты дамуында мәдениеттің алар орны зор екенін алға тартсақ, рухани тынысымызды кеңейтер кітапханалардың орны қашан да бөлек. Қымбатты көрермен, 22 қазан халықаралық мектеп кітапханасының күні. Жас ұрпақты тәрбиелеуде маңызы зор мектеп кітапханаларының бұл атаулы датасы 1999 жылдан бастап ЮНЕСКО шешімімен тойлана бастады. Атаулы күннің ауқымды шараларынан біздің еліміз де қалыс қалған емес. Ал өңіріміздегі мектеп кітапханаларының жай-күйі қандай? Бағдарлама төріне жайғасқан меманымызбен таныс болыңыздар. Назарбаев зияткерлік мектебінің кітапхана меңгерушісі Гүлмариям Түбекбаева. Меманымызға қояр сауалдарыңызбен қосар пікірлеріңіз болса мархабат, байланыс телефонымыз 27-90-20, қала коды 72-42. Гүлмариям Амангелдіқызы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы кітапхана мәңгілік парасаттың киелі ғимараты болса, кітапханашы сол ғимараттың шырақшысы деп атаймыз енді. Әрі ақыл ғой әлеміне жол сілтеушісі болып жүрсіздер, енді бүгінгі атаулы күн құтты болсын. Жалпы мектеп кітапханасында қай уақыттан бері жұмыс жасап келесі, мамандығыңыздың өзіне тән ерекшелігі туралы айта өтсеңіз. Қайырлы күн, рахмет. Мен еңбек жолымды аудандық кітапханадан бастадым. Одан кейін осы Қызылорда қаласындағы Қорқыт Ата университетінің кітапханасында 20 жыл жұмыс істедім. Сонымен 2013 жылы осы Қызылорда қаласында химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектептер ашылған кезде конкурсқа қатысып, сол мектепте жұмыс жасап келеатырмын. Қазір жасағаныма 10 жыл болды. 10 жылдан асып кетті. Енді жаңа Әбіш Кекілбаевтың қазақтың халық жазушыны сөзін айтсақ, кітапханалар ол жаңағы ақыл парасат ордасы болса, оның жаңағы құндылықтары, адамгершілікті, парасаттылықты елден елге жеткізетін шырақшылары ол кітапханашылар деп айтқан. Сол сияқты кітапхананың еңбегі оңай емес. Енді республика бойынша осыдан 22 жылы Қазақстан Республикасының қаулысымен 24 қазан Қазақстан Республикасының кітапханашылар күні болып тағайындалды. Өз басым маман ретінде және өзім әріптестерім біз қуандық, өткені бұл кітапхананың кәсіби мейрамымыз. Мен білім саласында 38 жыл жұмыс жасасам, соның 33 жылын кітапхана саласында жұмыс жасаған екенмін. Кітапханашылардың мәртебелері көтерілсе деп көтерілді бекке. Енді менің мамандығымның ерекшеліктерін айтатын болсақ, қазіргі таңда зияткерлік кітапханалардың кітапханашылары педагог
кітапханашы деген статусы берілген. 2016 жылы дербес білім беру Назарбаев зияткерлік мектептердің дербес білім беру ұйымының қаулысымен 2016 жылы біз педагог кітапханашы деген статусын алдық, педагогтармен теңестірілдік. Ол бізге бірден берілген жоқ. Біріншіден кітапханашының өзінің кәсіби бірінші мамандығы кітапханашы болса, сонымен қатар педагог мамандығы болу керек. Одан кейін бізді оқытты Назарбаев зияткерлік мектептердің базасында на шетел еліндегі эксперттер, на кітапханашы ісінің майталмандары жаңағы бізге келіп дәріс берді. Одан кейін кітапханашыларды республика бойынша 22 мектеп болса, 44 кітапханашы жұмысын атқарады мектеп кітапханасының. Жаңағы шет елдеріне Сингапур, Америка, Финляндия, Корея елі, Жапония, Франция деген тағы басқа елдерге кітапханашыларды оқуға жіберді. Сол жақтағы біз кітапхана жұмыстарының, мектеп кітапханасының жұмыстарын көріп, тәжірибе алмастық. Сол жақта көрген әдіс тәсілдерімізді қазіргі таңда өз жұмысымызға енгізіп жатырмыз. Сонымен қатар халықаралық деңгейде өтетін ИФЛА, ИАСЛ деген мына кітапханашылар ассоциацияларының үлкен конференциялар бар. Соған қатыстық. Қазіргі таңда 10 жылдың ішінде біз уже өзімізді халықаралық деңгейде көрсете білдік. Қуанышты жағдай айта кететініміз осы 2025 жылы сондай конференцияның бірі кітапханашылардың конференциясы Астана қаласында өтеді. Енді ең бірінші педагог кітапханашының мақсаты ол мына мектеп миссиясы, мектеп миссиясын қолдау. Мектеп миссиясы ол жаңағы өзіміздің ұлттық және халықаралық деңгейдегі білім беру жүйесін енгізсек, сонымен қатар мына адамгершілік, баланың жан жақты болуына, интеллектуалды болуына, сол дағдыларды бойына енгізуге кітапханашы ықпал етеді. Енді жалпы енді оқушылардың кітапқа құмарлығын қалыптастыруда мектеп кітапханаларының ықпалы қаншалықты, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, енді осы толығырақ айтып өтсеңіз. Иә, мектеп кітапханалары, енді қазір заманауи мектеп кітапханасылары, кітапханашы, кітапханасы енді біздің өзіміз шетелден көріп келген ең бірінші тәжірибемізді енгізгеніміз ол бірінші кітапхана дизайны мен интерьері. Енді ұстаздарымызға және оқушыларымызға қызықты болу үшін, оларға жайлы болу үшін ең бірінші кітапхананың ішіндегі дизайн жасадық. Оған кітапхананың іші жарық, кең болу керек. Сонымен қатар қазіргі таңда біздің кітапханада аймақтарға бөлінеді. Мысалы үшін интерактивті аймақ. Интерактивті аймақта бізде кітапханалық сабақтар, тәрбиелік сабақтар, жаңағы іс-шараларымыз өтсе, сонымен қатар жаңағы ресерч аймақтары дейміз, ол жаңағы балалардың зерттеу дағдыларын дамытатын, олардың жаңағы әртүрлі жобаларға, өзіндік жұмыс жасауға жасалған аймақтар, ол жерде компьютерлермен, интернет желісіне қосылып, сонымен қатар кітапхана қорындағы анықтама библиографиялық қоры, ол дегеніміз энциклопедиялар, сөздіктер, анықтамалықтары жабдықталған. Сонымен қатар кітап оқу зонасы. Кітап оқу зонасында бізде көркем әдебиет шығармалар жабдықталған, барлық жаңа орыс, қазақ, шетел әдебиетінің кітаптары. Сонымен қатар бізде демалыс зоналары бар. Мына үзілісте сабақтан кейін оқушыларымыз келіп, демалып, жаңа сонымен қатар жұмсақ жиһаздар қойылған, жаңа диван дейміз, кресло дейміз, оларға ыңғайлы болып, сол жерде және де оларға әртүрлі ойындар, мысалы үшін мына кітап мұқабасын жинау, пазл жинау, және, например, лего деген ойындар бар ғой, өздері үйінде ойнайтын. Соны біз өз жаңағы Корея елінен алған әдістерді пайдалана отырып, мысалы үшін мақал мәтелдерді жалғасын табу деген сияқты бір өздерімен шоғырланып, жаңа құрдастарымен әңгімелесе отыра, олар бір жағынан білімде алып отырады, демалады сабақтың арасында. Сондай зоналарымыз бар. Енді ең бірінші, екінші ол жылы қабық. Ең бірінші балаға, ол мектеп бізде 7-ші кластан бастап оқушыларымыз келеді. Оларға жылы қабақ таныту, оларға көмектесу сұраныстарына, өткен ол жерге олар әлі кішкентай,
сосын көп мына кітаптарды көргеннен кейін жүгіріп әр кітапты қолына алып оларға қызық сол кезде біз оларға бағыт беріп сілтеп жаңа әңгіме барысында ең бірінші жылы қабақ тауыту сонымен қатар кітапхананың жиһаздары да трансформер жиһаздар бәрі жылжымалы мысалы үшін жаңа өзіндік зона дейміз бала мысалы үшін өзі оқысы келсе кітапты жеке ол өзі келген столды итеріп өзі отыра алады а егер топтық жұмыс болса шұғырланып бір жерде отырып отыратындай сондықтан дизайнды өзгертуге де бізде жыл оқу жылы басталғанда біз барлық жиһаздарымызды орындарын ауыстырып басқаша дизайн жасап отырамыз яғни дизайн интерьердің өзі оқырманды тартуға кітапханаға келуге ықпал жасайды енді болашақ мамандардың заман талабына сай тұлға болып қалыптасу үшін ресурстарды кітапханадан табамыз енді сіздердің кітапханаларыңыздың оқырманға ұсынар мүмкіндіктері қандай мектеп зияткерлік мектептің кітапханаларының ең бірінші енді ол ақпарат орталығы болып саналады біз оқу процесіне көмек беруіміз керек сонымен қатар бізде жылда жаңағы оқырмандардың сұранысы бойынша ұстаздардың оқушыларымыздың сұраныстарын бойынша кітапхана қоры жабдықталады толтырылып отырады кітапхана қоры бізде 25 мыңнан астам кітап бар ол ағылшын тілінде қазақ орыс тілінде сонымен қатар қытай корей француз неміс тілінде қосымша әдебиеттеріміз бар енді кітапхана қорында қосымша жаңа пән бойынша дайындалуға қосымша әдебиеттер бар химия биология физика география дегендей сонымен қатар оқу процесіне көмек ретінде электрондық базалар твик білім білім ленд деген сонымен қатар бізде епска жаңағы проджест қазіргі таңда гейл деген халықаралық әлемдік деңгейдегі үлкен база ол база мысалы үшін назарбаев зияткерлік университет және демирель атындағы университеттердің сондай үлкен университеттердің кітапханасында бар сонымен қатар біздің мектепте де доступ берілген сол үлкен базада қосымша сабақтарына мәлімет алуға зерттеулеріне жобаларына дайындыққа жаңағы әртүрлі электрондық оқулықтар толық мәтінді оқулықтарды жүктеп алуға фильмдер әлем деңгейіндегі жаңағы миллиондаған ақпарат ашық түрде орналасқан сонымен қатар шынайы мысалы үшін дәл қазір шетелдегі баспасөздің беттерін осы күнге шығып жатқан мерзімді басылымдарын қарап шығуға болады мысалы үшін жаңағы сонымен кейін интерактивті 3D материалдар мысалы үшін биология сабағында сонымен қатар кітапхана қоры бізде ашық түрде орналасқан кітапханаға келген оқырманымыз өзіндік жұмыс жасап кез келген жерден кітапты алып кез келген жерге барып өзіне ыңғайлы жерге барып отыруға дайындалу мүмкіндік бар яғни ақпарат ауқымы кең цифрландыру жұмыстары жолға жақсы қойылған дейсіз ғой енді кітапханаларыңызда жұмыс жасайтын руханият отбасылық оқырмандар клубы жайлы айта өтсеңіз жетістіктеріңіз жөнінде енді ең басты бізде кітапханада оқушыларымызды кітапқа баулу кітап оқуға тарту сондықтан бізде әртүрлі клубтар жұмыс жасайды ол ағылшын тілінде кітап оқу орыс тілінде кітап оқу клубтары ол клубтардың бәрі біз пән мұғалімдерімен бірлесіп жасаймыз сонымен қатар бізде руханият деген отбасылық клуб бар отбасылық клубта біз ата аналармен бірге клуб ұйымдастырып ол жерде бірінші міндеті баланың оқыған кітабын ата ана да оқу керек сонымен бір кітапты таңдап айына бір рет біз жиналып сол кітапты өзіміздің тәжірибеден алған әдіс тәсілдер арқылы талдаймыз сол кітаптарды енді өскелең ұл мен қызды отаншылдыққа баулу туған ел тарихын мәдени мұрасын салт дәстүріне қанық ету енді қаламгерлердің өмірімен шығармашылығымен таныстыру деңгейі қалай жалпы енді бұл орайда бізде әртүрлі әдеби кештер ұйымдастырылады өзіміздің жергілікті ақындарды мектеп кітапханасына шақырып солармен іс шаралар өтеді сонымен қатар мен бұл жерде енді клубтардың аясында барлық біз өзіміздің салт дәстүрге байланысты жаңағы көркем шығармаларды оқуға тырысамыз сонымен қатар бізде үлкен жоба бар жобаның аты 100 кітап 100 кітап жобасы ол біздің мектептің табалдырығын аттаған 7 класстан бастап 12 классқа дейін ол кітаптарды олар оқып шығу керек 100 кітап кіреді 100 кітаптың ішінде 60
кітабы, біздің қазақ жазушыларының туындылары, сонымен қатар әлемдік деңгейде орын алған шетел әдебиетінің авторларының 20 туындысы, сонымен қатар орыс классиктарының 20 туындысы. Сол жүз кітап проект аясында бізде іс-шаралары өтеді. Енді іс-шаралар өтеді деп жатырсыз ғой. Оқушылар жалпы кітапхана өміріндегі шараларға белсене қатысады ма? Әрине, біздің оқырмандарымыз, оқушыларымыз кітапхана. Енді біз мектеп және үйден кейінгі үшінші кеңестік оқушылардың көп шоғырланатын. Сондықтан бізде кітапхананың еріктілері бар, волонтерлары дейміз. Бізге кітапханаға келіп, іс-шараларды ұйымдастыруға көмектеседі оқушыларымыз. Сонымен қатар тазалық күні дейміз, мысалы үшін сол кезде кітаптарды реттеуге көмектеседі. Және әртүрлі әлеуметтік акциялар болады. Сол кезде бірге барып, мысалы үшін бізде буккроссинг деген акция бар. Буккроссинг деген акция, әлеуметтік акция. Біз тәуелсіздік күніне орай ата-аналар болып, бүткіл мектепшілік қауым болып, жаңағы өзіміздің үйдегі оқыған және жаңағы артық тұрған кітаптарымызды, жақсы түрі жарымды кітаптарымызды біз мазмұнына қарай іріктеп, мына мектептің жақсы ерекшеліктеріне сай ауылдық деңгейдегі жаңа кітапхана қоры аз мектептерге барымыз бірге апарамыз оқушылармен бірге. Сол дайындық барысында оқушылар кітаптарды безендіреді, оның ішінде жаңа өздерінің тілектерін жазады, сол жалпы мектептің оқушыларына өздерінің ұсыныстарын береді, кітап оқу туралы, қандай кітаптар өздеріне ұнайды, концерт беріп, сондай іс-шараларға оқушыларымыз белсенді қатысады. Яғни кері байланыс жақсы. Кері байланыс жақсы, да. Енді әлем әдебиеті жөнінде сөз болсақ, жалпы әлем әдебиеті мен оның мәдениетін насихаттау жалпы баланың көкжиегін кеңейтеді, жалпы білім сапасын арттырады. Енді осы ретте кітапхана қорында әлем әдебиетінен қанша кітап қоры бар? Жалпы оқушылардың таңдауы көбіне қай бағытқа түседі? Енді қазіргі таңда біздің кітапхана қорында әлем әдебиеті 6000-нан астам шетел әдебиеті, сонымен қатар 3000-нан астам орыс әдебиеті кітаптары шоғырланған, оның ішінде көркем шығармалар балдардың оқитын. Және біз, мысалы үшін, бізде телемос деген болады. Телемос деген біз өзіміздің шетел еліндегі әріптестермен, мысалы үшін, Индия, Корея елімен, Индонезиямен біз жасағанбыз. Өзіміздің әріптестермен алдын ала конференциясын уақытын белгілеп, оқушыларымызды дайындап, олар өз оқушыларын дайындап, сол бір-бірімен жаңағы кездесіп оқушыларымыз, сол кезде шет елдерінің, олар өздерінің салт-дәстүрлерін, өздерінің жаңаш жазушыларын, ақын жазушыларын, еңбектерін, шығармаларын паш етіп жатса, біз өз тарапымыздан Қазақстанның салт-дәстүрлерін, сонымен қатар сондай іс-шаралардан кейін балдарымыз жаңағы кітаптың ішіне қоятын, кітап оқитын закладка дейміз, сол закладка жасайды. Сол закладканы безендіргенде, оның ішінде біздің өзіміздің Қазақстанның жаңағы нақыл сөздер, қазақтардың, жазушылардың, сонымен қатар өзіміздің жаңа Қазақстанды білдіретін әртүрлі жаңағы елдігіміздің білдіретін безендіріп жасап, соны біз басқа елге жібереміз шетелге, а ол жақтан олар өздері бізге, сонымен олар өздерімен жаңағы сондай жұмыс жасайды, соның бәрі де ықпал етеді балаларымыздың жаңағы өрісін кеңейтуге, жаңағы шет елдің мәдениетін білуге, сонымен қатар өз елінің мәдениетін паш етуге. Өте керемет. Енді оқушыларды тәрбиелеу жалпы кітапхана босағасын аттағаннан басталады ғой енді. Дейтұрғанмен қазіргі таңда көркем әдебиетке жалпы баланың қызығушылығын ояту үлкен мәселелердің бірі енді. Осы тұста кітапханашы ретінде баланы кітап оқуға қызықтыратын қандай да бір бөлісер кеңестеріңіз болса? Енді мен айтар едім ата-аналарға, ең бірінші баламен бірге кітап оқу керек. Оны өз жанұясында әдетке айналдыру керек. Күнделікті 20-30 минут баласымен бірге кітап оқып, сонымен қатар кітапханаға барып, жаңа кітап сататын дүкендерге барып, бірге кітап таңдап. Мысалы үшін, мына Корея елінде бізде Букстар деген үлкен жоба бар. Сол жерде айтылған негізі бірінші балаға сөз айтатын ана ғой. Мен аналарға айтар едім. Кішкентай кезінен бастап кітапқа баланы баулуға, кітаптың көзінше кітап, баланың көзінше кітап оқу керек. Например, жаңағы суреттелген кітаптарды алып беріп балаға кішкентай жасынан. Мына PISA бағдарламасы бар ғой, соны зерттеуі бойынша кітапты көп оқитын бала, кішкентай жасынан бейімделген бала, ол
оқу ұзаты болады. Өмірде да жаңа өмірлік жаңа құндылықтары бойындағы жақсы қалыптасады. Үлкен жетістіктерге жетуге мүмкіндік береді. Гүлмәрия Мамангелдіқызы, бағдарламамыздың төрінен табылып, мазмұнды әңгіме өрбіткеніңізге алғыс айтамыз. Жұмыстарыңыз жемісті бола берсін, аман сау болыңыз. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Сәрсенбіде тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Сіздермен бірге болғанмен Аружан Саруарбек, амандықта жүздескенше.